Сәлем достар, бүгін өте оңай, жарты сағатта дайын болатын түскі ас немесе кешкі ас дайындаймыз. Ең алдымен қазанды отқа қойып, үстінен майды құямыз, жақсылап қыздырамыз. Пиязды 4 бұрышты етіп турап, салып, жақсылап қуыруға қойып қоямыз. Ол уақытта сәбізді блендерден өткіземіз, немесе 4 бұрышты етіп турап шығамыз. Және де осы пияздың үстінен салып, екеуін бірге жақсылап қуырамыз. Қуырып болғаннан соң үстінен фаршты саламыз. Фаршты жақсылап қызартып қуырамыз. Одан соң 2 помидорды алып блендерден өткіземіз, және де 5 чеснокты да дәл солай өткіземіз, немесе 4 бұрышты етіп турап аламыз. Одан соң фарштың үстінен салып жақсылап араластырамыз. Ал енді болгар бұрышын дәл солай 4 бұрышты етіп турап, немесе блендерден өткізіп, осы тамақтың үстінен саламыз, бірге жақсылап тағы да қуырамыз. Ал енді үстінен су құйып, қалауымызша тұз, дәмдеуіштерді салып, жақсылап араластырып, бетін жауып, 10 минут жай отта бұқтыратын боламыз. 10 минут өткеннен соң үстінен қаймақ саламыз. Араластырып, қалауымызша ас көкті қосамыз. Мендегі бұл петрушка. Салып, жақсылап араластырып, тағы да бетін жауып, жай отта 1-2 минут шамасында ұстап алатын боламыз. Міне біздің тағамымыз дайын болды. Енді бұл подливаға піскен спагеттиді саламыз, яғни лапшамызды салып, жақсылап араластырамыз біркелкі етіп. Одан соң ыдысымызға салып, асқа бере берсек болады. Өте оңай, ешқандай уақытыңызды алмайды. Жарты сағатта дайын болады. Дәмі де өте жақсы болып шығады. Жасап көріңізге кеңес беремін. Тамақты жасап бастаған кезде бірдей спагеттиді суға қойып пісіріп алсаңыз, дем де дайын болады. Міндетті түрде жасап көріңіз, ас болсын.